Бейбіт шеру. Және рұқсат етілген бейбіт шеру өтті. Бұл да біздің жеңістеріміздің бірі шығар енді. Үкіметтің бізге құлақ асып, тағы да бір рет отқан шығар. Үкімет өздері не айтса да, мысалы, оппозицияға айтарым, мына жерде сөйлеп отқан оппозицияға айтарым: ей, кетіңдер, болды, жастар келді, сендердің сөздерің бітті уже. Және жоғарыдағы ағаларға айтарым: ей, кетіңдер, болды, жастар келді. Сендердің бүгінгі күнде бәріміздің айтып отқанымыз, мысалы, айтатын болсақ, лампочканы бұрау, свет өшіп қалды, ананы істеу, ондай проблема керек емес бізге. Біздің түбінен алуымыз керек бұл проблемалар. Егер де бүгін біз бір проблеманы шешетін болсақ, мысалы, айтатын болсақ, е, сен бір жерің ауыратын болса, температураң көтерілсе, температураның дәрісін қанша ішсең де, ол по любому аурудың түбін таппасаң, ол по любому нете береді. Сол секілді бізде қазіргі шығып жатқан проблемалар түбі қай жақта, өздеріңіз бәріңіз білесіздер, ол билікте. Билік пен халықтың арасындағы қатынастың жоқтығында. Билік өзі бір мемлекет, халықтың өзі бір мемлекет болып қалды. Е, ағайындар, е, олар патша емес. Неге патша дейсіңдер? Е, олар патша емес, олар халықтың менеджері, осында халықтың Қызметшілер. сіздерге қызметшілері. Сіздер неге оны патша деп, билік деп, құлса алдарына сыйынасыңдар? Ей, егер де сол сыйлайтын болсаңдар, алыңдар да құдай қылып қойыңдар оларды. Дұрыс, дұрыс. Олар бізге құдай емес, олар біздің жұмысшыларымыз. Неге түсінбейсіңдер соларды? Олар жұмыс етуіміз керек. Егер істемей ма, Кетсін. халыққа көңіл болып Кетсін. бөлмей ма? Кетсін. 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 Кетсін бәрі. Кетсін. Балдар, қазір қарап отқан кезде Арыстың мәселесін айтайық. Арыстағы ағайындар, сіздер, біз сіздермен біргеміз, сіздермен бірге мәңгілік боламыз. Халық, қазақ халқы, сіздерге мен көмектестім және де халық, бүкіл Қазақстан көмектесті. Біз оған міндетсінбейміз, біз міндетсінбейміз. Е, барлық халық көмектесіп жатыр ғой, е, тынышталыңдар, е, тынышталмаңдар. Е, билік көмектесу керек, халық емес. Міндетті. Міндетті ол. Е, сендер тыныш жаттыңдар. Е, ағайындар, осы күнге дейін Ұрлаған сендер ақшасын тыныш берсін. жаттыңдар ғой, айтыңдаршы. Е, шымкенттік бауырлар, бәрі Талғат, тыныш артқа жаттыңдар. қарай тұр, артқа қарай, Айтыңдаршы. артқа қарай. Е, тыныш жатқан кезде сендерге келіп айтты емес па? Е, бомба жарды емес па тыныш жатқан кезде? Бұққан сайын, сұққан сайын олар ар жаққа жедере береді сендерді. Төбелерге бомба жарды. Жатыңдар тағы, жатыңдар. Сендердің үстіне тағы бомба жарады. Содан зар илеп жылайсыңдар. Е, зар илеп жылаудың қажеті жоқ. Түбінен құрту керек бұны. Түбінен құрту керек. Мәселе сендердің айда айтып отқан БТ нан жетпей қалды, анау бүйтпей қалды, оның бүйтпей қалды. Е, өмір бақи бітпейді. Егер де сен түбінен жұлмасаң, өмір бақи олар бітпейді. Ол мәселенің бетін сипап қойғаннан мәселе шешілмейді. Дұрыс. Түбінен құрту керек. Болды. Біздің шешіміміз сол. 6-сы күні қаралы күн жариялану керек. Қаралы күн жарияладыңдар ма? Жарияладыңдар ма? 6-сы күн қаралы күн жарияламасаңдар, біз 6-сы күні, е, әнші сымақтар, е, страустар, елдің басына күн туған кезде құмға басын тығып, көттерін көрсетесіңдер, шынын айтқан кезде. Е, страустар, ақын сымақтар, е, Тоқаевтың қолына алтын алып жүрген, медаль алып жүрген, е, журналистер. Қайдасыңдар, е, халықты қолдамайсыңдар ма? А? Е, ақын сымақтар, Қалмақан Сарин, тағы да басқа ақындарың, е, халық болсаң, ақын болсаң, халқыңа жақын бол дейді. Е, ақынсыңдар ма? Или биліктің ақынысыңдар ма? Шығыңдар да кетіңдер биліктердің ақыны Сарай болып. ақыны, сарай. Билік кетсін. Билік кетсін. Уже уақыт Билік келді. кетсін. Билік кетсін. Біз қазақтың келешек жастарымыз, барлықтарыңыз батырсыздар. Бүгінгі күннің барлықтары батыр. Ей, ағайын, 20-30 адамға біздің қазақ ата бабамыз 20-30 адамға бұл жерді тастап кеткен жоқ. Бәрімізге тастап кетті бұл. Ертеңгі күні, ей, имамдарға айтқым келетін, ей, сабыр, сабыр дейсіңдер. Ей, әділетсіздік тұр. Айтыңдаршы, имамдар. Мен сендерге айтайын, Абу Ханифа, имам ағзам Абу Ханифа қалай қайтыс болды? Патшаға қарсы шықпаңдар дейсіңдер. Жарайды, шықпаймыз. Егер де ол біздің әділ сайлауымыздан өтсе, біз шықпаймыз. Әрине. Әділ сайлауымыздан өтіп, біз қаласақ, біз шықпаймыз. Әділетсіз болғандықтан сайлаудың темасы жабылды. Арыстың темасы басталды. Арыстың темасы жабылады. Одан тағы бір проблемасы болды. Шешілмеген. Атырау. Көп нәрсе. Атыраудың темасы басталды. Каждый день Ол проблемы бітпейді. какие-то. Тағы да бірдеңе басталады. Оның шешімін ешкім таппайды бұл күні. Оның бәрі шешімі осы билікте. Өздерінің кінәлі. Олардың салғырттығынан кеше жарылыс болды. Өздерінің салғырттығынан, ешқандай заңсыздықтарынан Атыраудағы теңіздегі оқиға болып жатыр. Е, бәрі сендердің кінәларың. Халықтың бұл жерде еш кінәсі жоқ. Көтеріліп жатқан халықтың кінәсі жоқ. Имамдарға жаңа сөзін бітірейін. Е, патшаға қарсы шықпаңдар дейсің. Олар біздің патшамыз емес, ол біздің жұмыскерлеріміз, қызметкерлеріміз. Біз соларға үшін, біз айлығымыздан және жұмыс істеп жатқан бизнесімізден ақша бөлеміз солардың сол қызмет ету үшін. Бәріміз сөйтіп бөліп жатырмық қой, бәріміз бөліп жатырмық. Олар біздің қызметкерлеріміз, олар біздің патшамыз емес. Және де оларға айтатын: патшаға қарсы шықпаңдар десең, ей, айналайын, айналайындар, әділетсіздік тұрған кезде бәріміз қарсы шығамыз. Имам Ағзамның өзі бір өзі зынданда қайтыс болды патшаға қарсы шығып. Бұхаридің өзі зынданда қайтыс болды. Соған патшалықтың әділетсіздігімен күресті олар. Әділетсіздікпен күрескен. Біз әділеттікті қалаймыз. Біз жаңағы айтып отқандар, ей, сендерді, біз әділетті болса, бәрі, барлығы әділетті болса, біз ештеңе қаламаймыз ғой, ағайын, айтыңдаршы. Иә, тек қана үйде отыратын Әділетті едік, иә. болса, ей, қазіргі сендер кредит жауып беріп жатыр ғой, ей, кредит жабамын деді ғой. Ей, өтірікке ілінбеңдерші, айналайын. Өтірікке ілінбеңдер. Бұл да 21 мың теңгенің Сенбейміз. әңгімесі. Әрине. 21 мың теңгенің әңгімесі. 21 мың теңге бай, кедей демей, бәріне қамтамасыз ету керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан. Е, біздің азаматтарға туылған кезде, бұрын да айтқан, президент болып жатқан кезде, 20 мың доллар емес, Сауд Арабиясында 20 мың доллар беретін болса, біз одан 20 есе көп береміз. Бізде оларда 92 элемент бар біздің жерімізде деген. Е, айналайын, 400 мың доллар сұрап жатқан жоқпыз. Аналарымызға, көп бала аналарымызға 21 мың теңге, 100 долларға да жетпейді. Беріңдерші, өтініш. Е, ананың, қазіргі біздің жастар, біздің болашағымыз. Егер қазіргі жастар ана махаббатымен және де ана алақанын сезінбесе, біз олардан болашақ күтпейік, біз олардан оңашақ күтейік. Аналарымыз таңертең кешке дейін жұмыс істесе, ол бала қандай тәрбие алады? Қандай тәрбие алады? Ешқандай тәрбие алмайды. Сондықтан да, е, ағайындар, көп баланы алып, бірінші біздің байлығымыз адам ғой, халқымыз ғой. Халқымызды сыйлайық, халқымызды құрметтейік. Халқымыздың, егер мына қылмыстың бәрі, ұрлық, жаңағы не, қылмыстың бәрі ол жоқшылықтан болып жатыр. Жоқшылықтан болып жатыр. Сондықтан сіздер, ағайындар, биліктегілер, бұл жоқшылықтың бәрін көзін жоя алмайсыздар. Сіздер уже некомпетентный, сіздер жұмыстарыңызды істей алмайсыздар. Оның дәлелдеріңізді арыста да барлық кезде дәлелдеп жатсыздар. Бітті уже. Біз қайтадан шығамыз. 6-сы күні тағы да бір ән айтылып, не болмаса осы Астанада ән айтылып, би биленетін болса, бір салют ұшатын болса аспанға, бір салют ұшатын болса, біз көтерілеміз. Ал не істейсіңдер? Істейтін нәрсеңді істеп алыңдар ал. Дұрыс, дұрыс, қосыламыз. Мынау ізін жалғастырып кетейін бауырым айтқан. Мынау 6-сы күнгі қала күні болмасын, той болмасын, оған жаңа айтқандай, егер де жаңағыдай бір ән айтылып, бір жерде би биленіп жатса, Бағдарламасын мына қойды ғой бүкіл өзі. Халықты мен ойлаймын, шақырып жатқан жоқпын, бірақ бәрін Бағдарламасын шақыруға қойды ғой. тырысамын. Өйткені мына біздің Ақорданы алмай, біз Шымкентті барып, акиматты, Нұр Отанды басып алдық, ештеңе істей алмаймыз. Біз мына осы жерде Ақорданы басып алсақ, бүкіл халық болып, сол кезде ғана бұл мемлекет қолға келеді. Онсыз бұл келмейді. Біз мына митинг, мынандай концерттер өте береді, ол концерттен ештеңе Астана келмейді. қаласы. Бұндай концерт береді, бұл 2019 бізді жыл халық алдау үшін. Біз 30 бердік маусым митингке, міне, шығыңдар, айтыңдар митингтен деп. кейінгі Бірақ сөйлеп айтқан емес, жатқан біз азаматтар. сөзбен істей алмаймыз, біз қолмен барып сол жерге, міне, бүкіл Қазақстанда 17 регион келіп жиналып, сол жерге қазақтың батырлары, мына ел қолға келсін десе, мына шал кет деген әңгіме бос сөз. Шалдар кет, кет, ол қанша айтылып жатыр. Оны тек шалдарды біз қоршап алып шығарып жібереміз, болмаса қолға шығармаймыз, сол жерде алып, сол жерде жазалаймыз. Міне, қырғыздан кембіз ба? Мына қырғыз десе, біз жүріп мына қырғыздардың өзімізше мақтанамыз, базарда отырып. Жаман қырғыз емес ол, қырғыз мемлекетін көтерді, қырғызда бар. Біз де өзімізше жүреміз. Мына жаман қырғыз, жаман қырғыз емес ол, қырғыз нағыз қырғыз. Біз қырғыздай бола алмай жатырмыз. Сол үшін мына Армения қандай қылды? Міне, халық тек кетерді, өздері көтерді. Біз сондай болсақ қана көтереміз. Мына митингке рұқсат бер дегенде мәз болмайық. Біз кетіреміз тек 6-сы күні, керек болса, бүкіл Қазақстан жиналайық, керек болса. Мына Ақорданы алмай, біз Қазақстанды ала алмаймыз. Менің ойым сол. Жер сатқандар, сатқындар! Сатқындар сөйтіп бастаймыз. Жер сатқандар, сатқындар! Біз Алматыны басып алсақ та, мына Ақорданы баспасаң, ол басып ала алмайсың. Бұлар отыра береді, армия жібереді жан жағынан. А мына жерде келеді, мен мына жерде, сол жерде бүкіл Қазақстан оған жұмылуымыз керек. Бүкіл бір Астана емес, бүкіл қазақ елі жиналуымыз керек, 17 регион. Міне, Ақорданы алмай, мына қазақ елін, Нұр Сұлтанды, Тоқаевты қанша айт, ала алмаймыз. Ол қағаз жаз, ала алмаймыз. Сол кезде аламыз. Сол кезде шалдар кет емес, шалдарды өзіміз кетіреміз қолымызбен. Онсыз болмайды. Ол ақиқат та, шындық. Ол шындықтан құтыла алмайсың, солай болады. Ол жаңа жылы сөйлеп, біреуге жақсы айтқан болмайды. Ол айтып, анау 21 бірдеңе, бәрі өтірік әңгіме. Сонысы одан кейін мәселе міне халықтың қолында. Мен айтатыным осы. Офшордағы ақшалар қайтарылсын! Қараңыздар, мына қазір осы митингке бәрімізге рұқсат берді, митинг жасаңдар, осы көрейік бәріміз деп. Енді осы митингтің итогы болу керек бәрімізде осы не не Үкіметтен не тілейміз? Үкіметтің бәрі кетсін өздері. Жақсылықпенен. Болды, біздің тілегіміз осы. Жаңадан сайлау істесін, бәрін сайласын қайтадан. Халыққа. Біздің осы митингке жиналған халықтың бір требованиесі осы ғана, болды, бітті. Өз беттерімен бәрі кетсін, болды. Біреу қалмасын үкімет басында, болды. Біздің требованиеміз осы, митингте жиналған қазақтан, Қазақстанның азаматының бәрі требованиесі бірақ осы. Бәрі кетсін, болды, бітті. Өзіміз сайлаймыз бәрін. Әлі уақыт бар әлі. Вы еще идите, скажите. Ал енді кім айтқысы келеді? Ол үшін жиналдық қой. Не, айтыңдар. Анда айтқызба, мында регламент жоқ. Мұнда сөйлейтін анау микрофон жоқ, жұлып алатын сіздер. Әлі 10 минут. Қолды қайырып деші. Минутымыз бар дейді. Е, мұнда біз қазақ жерінде, қазақ елінде да тұрып, мына 10 минутты күтеміз ба? Мына 10 минут, мынау үкімет берген аламыз ба? Біздің уже қазір тыңдап жатырмыз, дұрыс, көп кісілер айтып жатыр. Уақыт келді. Біздің уже сөздің уақыттарымыз, біздің сөздерін тыңдамайды. Біздің елімізді сынап жатқан жоқ. Олар өздерінің несін істеп жатыр. А біз, халық, қазір бір бірімізге бөліп бөліп, ананы, анау мынау, анау мындай, анау сондай, анау провокатор, анау мындай десе қойды. Олар әлі 30-40 жыл әлі билікте отырады. Поэтому біздің қолымызда ол. Мен сол үшін түгелімізде де. Мынау айтады ғой, анау кім, ДВК дейді, мына жақта кім, мынау ұлт патриотшы дейді, мынау кім дейді, е, мынау қазақ тілін қорғайтын кісі дейді, а мынау кім, е, мынау многодетный мама дейді. Е, мыналарды бөлмеу керек. Мынау халықпыз, біз қазақпыз, біз халықпыз, біз бірігіп түгелімізді мынау билікке өзіміздің талабымызды қою керек. А если біздің талабымыз естімесе, жаңағы кісі дұрыс айтты, біздің талабымыз естімесе, онда олардың уақыттары бітті. Онда барып осы үкіметтің да бастығын түгелін де өзгерту керек, люстрация керек. Мынау Назарбаевтан режимда болған кісілер түгел де кету керек. Жалғыз Назарбаевта емес мәселе, жалғыз Назарбаевта емес, люстрация керек, түгел де кетсін, жастар келсін. Бала шағасы, Вот сол. құдасы, байлары, күйеулері, ойнастары, бәрі құрсын. Да. Біреу де керек емес. Ақшаларымызды қайтарсын. Кімнің ақшасы? Офшордағы ұрланған ақшаны айтып жатырмыз. Ақшаларымызды қайтарсын. Бізде, например, Қазақстанда бөлінген, например, кто сидит у нас в Сенате, в парламенте, одни богатые сидят, а мы простые люди. Почему они богатые, мы простые? За какое время они обогатились? Они нашими деньгами обогатились. Крылышком у Нашими Назарбаева. Ресурсами. Пусть они вернут деньги государству, наши, нам, это многодетные, мы все. Ну, вы понимаете, что я говорю. Позволили воровать и воровали. Ну, Сами мы виноваты. Что я могу еще сказать? Пожалуйста, кім, айтшы? Я мен сөйлей алмаймын. Сен айтшы, жаңа сен Менің, мен, конечно же, қазір бізде ғой там мынау, я орысша немножко айтып жіберейін. Сейчас пришло время не карманных депутатов. Сейчас пришло время не таких чиновников, которые в теплых кабинетах решают нас все эти проблемы. Сейчас время пришло народных трибунов. Если вы, народ, не проснетесь, если вы сами не будете просить то, что вам необходимо, никто за вас не сделает, никто за вас не скажет. Они свое делают. Если вы будете так сидеть и молчать, оно так и будет продолжаться. И поэтому я призываю каждого из вас. Каждый из вас должен стать политиком. Каждый из вас должен стать трибуном. Все, 10 минут прошло наши. Спасибо. Мы еще заявим о себе.